Құрметті достар, міне Ерге Тайм YouTube арнасында бүгін тамаша влог болайын деп тұр. Кардиф қаласындамыз. Бүгін Уэльс командасы Қазақстан командасымен әлем чемпионатына іріктеу кезеңіндегі бірінші ойын ойнайын деп тұр. Және де сол үшін біз арнайы Кардифке келдік. Енді бүгін сіздерге осы влогымызды ұсынамыз. Лондоннан Кардифке пойызбен келдік. Билеттің құны шамамен 60 фунттай шықты. Енді осындай тамаша Кардиф қамалының алдында тұрмыз. Және құрметті достар, бүгінгі ойын мен үшін өте ерекше. Неге десеңіздер, мен алғашқы рет осы ұлттық құраманың ойынына аккредитация алдым. Және де кеше болған пресс-конференцияға қатысып, ойын алды баспасөз маслихатында бас бапкер Әлихан Әлиевке сұрақтар қойдық. Next question, Ерғанат. Өткен жылы құрама команда гол салудан проблемалар көп болды. Лига С-дан шығып қалды. Лига Б-дан Лига С-ға. Енді осыған байланысты командаға қысым бар ма? Және де ертеңгі ойыннан не күтсек болады? Ол шабуылға басымдық беріп, не болса да гол салу ма, әлде 0-0 ойнап тең нәтиже алып кету ме? Хороший вопрос, конечно. Здесь вопрос нападающий, это гол, это вопрос психологии, вопрос вот этой ситуации. Конечно, нужно создавать моменты для того, чтобы забивать голы. В этом плане мы работали, потому что мы проанализировали определенные моменты, где наши проблемы. И просто здесь нужно понимать, что чтобы забить, нужно иметь определенные качество. Если нужно пробить с дальней дистанции, нужно бить с дальней дистанции. Если нужно пробить там штрафной головой, нужно пробить головой. И здесь не нужна спешка и суета. Мы над этим компонентом работали, и я рад, что есть позитивные сдвиги в этом плане. То, что касается, мы сыграем 0-0 с Уэльсом, я думаю, что стратегически мы сыграть бы 0-0 и заработать 1 очко. Я думаю, что это тоже будет позитивный момент для нашей команды, потому что можно и без мяча контролировать игру, и можно и с мячом контролировать игру. Көріп тұрғандарыңыздай, Кардиф қаласында бүгін ауа райы тамаша. Қазақстанда болса, бұл 22 наурыз мерекесі. Яғни осындай көктемнің бір жақсы бір ұлттық мейрамында біз ұлттық құрамамызға тек қана сәттілік тілейміз. Кеше Кардиф Сити стадионды көрдік, алаңда тамаша. Бүгін 200-ге жуық жанкүйер келейін деп жатыр. Яғни бір ерекше қолдау болайын деп тұр. Ұлттық құрамада жаңа бас бапкер Әлиев және ойыншылардың да бір мотивациясы, бағанағы жігерлігі кешегі пресс-конференциядан да, сұхбаттардан да көрініп жатыр. Сондықтан біз бүгінгі ойыннан тек қана жеңіс күтеміз. Алға Қазақстан! Біз қазір Кардиф Сити стадионы алдында тұрмыз. Қазір осы жерде Қазақстан құрама командасы Уэльс құрама командасымен ойнайтын болады. Ойынның басталуына бір 2 сағаттай уақыт қалды. Және міне көрсеңіздер, қызыл автобуспен Уэльс құрама командасы кірген болатын. Жергілікті жанкүйерлер оларды қолпаштап қарсы алды. Енді біз осы жерден қазір өзіміздің құрамамызды күтіп отырмыз. Мен артында толған қызыл армия десек те болады. Бұл Уэльс жанкүйерлері. Және солармен біз қазір сұхбаттасамыз, әңгімелесеміз. Және осы бүгінгі ойыннан жақсы влог түсіреміз деген ойдамыз. Міне құрметті достар, біз осы Уэльс футбол ассоциациясына жұмыс істейтін Алет деген досыңызбен сұхбаттасайын деп тұрмыз. So if you can introduce yourself and say a few words about today's game, what are your expectations? My name is Aled Edwards and I'm a member of the Equality and Diversity Group of the Football Association of Wales. So it's a big, exciting night for us to welcome you all, and it's great to have people from Kazakhstan here. But it's a glorious night, it's a good stadium, and I think there's a fantastic atmosphere, and it's good to have you here. Yes. 1, 2, 3. Now it's good supporting. Yeah, thank you. You're welcome. Well, I mean, we hope that Wales can get the win, obviously. We don't know much about Kazakhstan as a team. So at the moment, I just hope that even if you just get a win, the first game in the qualifiers, that's the important bit. Қазір Кардиф стадионына біздің құрама командамыз кірейін деп жатыр. Жергілікті жанкүйерлер де, Қазақстаннан келген жанкүйерлеріміз де біздің жігіттерді қарсы алайын деп жатыр. Қазақстан құрама командасы. Жергілікті жанкүйерлер өздерінің жалауларын ұсынып, кішкене психологиялық тұрғыдан қысым көрсетуде, алайда біз жеңілмейміз. Қазақтар ешқашан жеңілмейді. Қазақстан алға. Go on, you mouse now. Go on now. All right.
Жергілікті жанкүйерлер мені жақсы қарсы алып жатыр, атмосфера тамаша. Happy days. Nice to see you guys. What do you think the score's going to be? I don't know, we'll be happy with the draw, to be draw? honest. Yeah. Oh, I hope it's not So, a yeah. draw. Happy days. That Yeah. looks good anyway, does it? Yeah, thanks. There we are. I'll take a photo. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Navruz kutlu olsun. Құрметті достар, қазір Кардиф стадиумға кіріп жатырмыз. Бізде бүгін аккредитациямыз бар. Және міне билет, осындай билет берілді. Қазір билетті скандаймыз да, ары қарай кіре береміз. Барлығы дұрыс. Қазір енді осы трибуна астындағы кеңістіктің атмосферасын көрсетемін сіздерге. Құрметті достар, Кардиф стадиумға кірдік. Қонақ жанкүйерлер, яғни қазақстандық жанкүйерлер отыратын жер осы. Көрініс осындай, тамаша. Енді бүгінгі ойыннан осы бір бұрыштамадан, стандарттан баспен бір гол салып кететін мүмкіндіктер болатын сияқты. Бүгінгі ойында sold out, яғни барлық билет сатылды деп айтады. Қазақстанның 250-ге жуық жанкүйері бүгінгі ойында болады деп есептелінген. Біз және сол алаң сыртында, стадион сыртындағы кеңістікте қазақстандық жанкүйерлермен де, жергілікті жанкүйерлермен де сөйлестік. Барлығының көңіл-күйі тамаша. Бүгінгі осы ойынның организациясы өте жоғары орында, өте жоғары деңгейде сияқты. Ойынның атмосферасы да тамаша болып тұр. Және осындай бүгін тамаша кешті біз сіздермен осы өзінің YouTube арнам арқылы бірге тамашалаймыз. Бүгінгі ойында бізде арнайы аккредитациямызды алдық, яғни біз медиа бокске барып отырамыз. Сол жақтан микс зона бар, ойыннан кейінгі баспасөз маслихаты, ойынға дейінгі баспасөз маслихаты барлық болатын ивенттерге бардық, және де соны бірге тамашалайық. Бүгінгі ойыннан қандай нәтиже күтесіз? Әрине, ұлыстың оң мейрамы, наурыз мейрамы болғасын, бізге тек қана жеңіс керек. Сондықтан да жігіттерге тек қана сәттілік тілейміз. Жаңа бапкерлік штаб, жаңа басшылық, жаңа құрам деп айтуға болады. Жастар да бар, ардагерлер де қосылды, кейбір ойыншылар, мысалы Сержан Мұжықовты алсақ. Сондықтан да кем дегенде бір ұпай алуымыз қажет, және де мүмкіндіктеріміз бар деп айта аламын. Мүмкін жеңіске жетеміз. Себебі мен Қазақстан құрамасына соңына дейін сенемін. Лондоннан келген қазақтар бүгін осы құрама команданы қолдауға сонау Лондоннан машинамен келіп отыр екен. Бүгінгі ойыннан не күтесіңдер? Қандай нәтиже керек бізге? Агрессивный ойын күтеміз Қазақстаннан. Енді жеңіске жетеді деп ойлаймыз осы. Вот нече. Сіздер не ойлайсыздар? Қазақстан жеңеді, Қазақстан победа. Есеп қандай болады? Есеп? 2-1 Қазақстан жеңіске жететін сияқты. 2-1, иә? 2-1 болады. Жақсы, міне. Лондондық жігіттер есеп 2-1 болады деп бәс тігіп отыр, көреміз енді. Біз өзіміздің медиа боксымызға келдік. Көріп отқандарыңыздай Давид Лория, Руслан Балтиев сияқты федерацияның өкілдері алаңға шығып, алаңды көріп жатыр. Қазір не бұйырса 1 сағаттан кейін ойын басталады. Алтынның аспаны, алтынның даласы, ерліктің астаны, еріген арашып, ежелден ермеген даңқымыз шақты ғой, намысын бермеген қазақтан мықты ғой.
құрметті жанкүйерлер, қазір Уэльс Қазақстан ойынының бірінші жартысы, бірінші тайм аяқталды. Есеп 1-1. Яғни міне ойынның басында Уэльс құрамасы ең бірінші бұрыштама добынан ойынның 10 минутында гол салып кетіп еді. Алайда біздің бағымыз жанды, яғни пенальти болды. Әнде командамыздың капитаны, ұлттық құраманың капитаны Асхат Тағыберген өзінің тағы бір ерлігін қайтып көрсетіп пенальтиден гол салды. Мен айта кетерлік бір момент, осы желіде, яғни инфо кеңістікте Асхат Тағыбергеннің жалақысы туралы көп әңгімелер болып жатыр еді. Өзінің ойынымен, бүгінгі голымен Асхат бүкіл хейтерлерге жауап берген сияқты. Осы мәселеде нүкте қойылды. Асхат Тағыберген қазақ елін жеңістерге жетелей үстінде. Міне Уэльстің жанкүйерлері. Міне қазіргі уақытта мына жерде Дастан Сатпаев, Абат Айымбетов, Жуков сияқты ойыншылар жаттығу үстінде. Енді бапкер Алиев Жуковты шақырды. Бірінші ауыстыру осы ойыншы ойнап тұр. Міне көп жанкүйерлердің сұрағы бүгін Дастан Сатпаев ойынға шыға ма деген. Қазір дайындық үстінде. Міне екінші пенальти. Пенальти болу керек міне. Міне Асхат Тағыберген. Уэльс құрамасының қауіпті айыпдобы. Және Заруцкий жарады міне, сейф. Давай, Асхат, Асеке! Я өкінішке орай ұтылып қалдық. Сонымен достар, бүгінгі влогымыз осымен аяқталды. Әрине, ойын нәтижесі біздің ойдағыдай болған жоқ. 1-3 есебімен Қазақстан құрама командасы Уэльске есе беріп қойды. Алайда позитивті моменттер бар, және де біз оны айтуымыз керек. Ең бірінші, біз ресми ойындарда көптен бері күтіп жүрген голымызды ақыры соқтық. Пенальтиден болса да Асхат Тағыберген бізді алға жетелеп голымызды салды. Екінші момент, бұл біздің жас жұлдызымыз Дастан Сатпаевтың құрама командада жасаған дебюті. Және біз Дастанға тек қана сәттілік тілейміз. Біз оны осы Ұлыбританияда Челси сапында ойынға шығуын, осында келіп Челсиға қосылғанын күтіп жүрміз. Және де тағы бір момент, ол біздің жаңа бапкер Али Алиев. Ойын ойдағыдай болмағанымен, алайда бір дұрыс бағытта жұмыс жүріп жатқаны көрінеді. Сондықтан да біз не болса да Қазақстан құрама командасын әрқашан қолдаймыз, және де соңына дейін жігіттерге сенеміз. Қазақстан алға. Ергитайм арнасына жазылып, осы видеоның астына пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Ергитайм арнасында Англиядан қызықты футбол влогтары.